көктемдегі айқай ау құлыпташа. Қазағым қашаннан ақ ұрып қаса. Самарқанның көктасы ерейді екен Наурыздың он үшінде ұмытпаса. Көктас түгіл көк мұзың ерімепті, бұл жақтың ауа райын сұрыптаса. Шуылдап күлді шайыр нағып жүрміз, қарын менен мұзыңды құрытпаса. Жермақынның жалынды жыры менен жер ананың жүрегін жылтпаса. Кезде аяулаға бұл дүбір беттейді екен қаярынаға. Айтыстың заңы бөлек, жаны бөлек, жасайтын жер емес бұл баяндама. Толғау айтып отырсам шап еткізіп шағады қасындағы шаян бала. Ал енді күткен жерден табылайық, күткен жерден табылайық, қалсыншы тыңдарманның жаны байып. Теріскейім төріне шығарған соң шығыстан шыққан күндей жадырайық. Қасыма Мұхтар деген мықтың келді, 62 тамыры адырайып. Қызыл жарға бірінші кеп тұр екен, қадамы құт болсын деп қолырайық. Бұрын соңды көрмеген жер ау деймін, екі көзі кетіпті бадырайып. Бірінші рет келдім деп қоймайсың ғой, жаңа түскен келіндей жамырайып. Басыңа ақ орамал салып қойып, бет ашар жасайық па нағыл айғай. Мұхтаржан шауып кеттің қай шабаға, салдың ау неше түрлі сай салаға. Қызыл жардың төрінде құтырдың ғой, айдапсап қуанышпен айтағама. Жағасына жармассам кей ақынның, қуынамыз алған беттен қайтарама. Болып отырса қарсыласым енді, менің жапырағым жайқалама. Бекарыстың басынан өткен дәурен, өзіңе де келмесін байқа бала. Саған соңғы айтатын өсиетім, ағаңның қателігін қайталама. Жатырсың бетін ашып жайлап сырдың, бетінен алдым сонша қай жақсыңның. Бар болғаны шартына адал болдым, айтыс деген айқасқа бай дәстүрдің. Әсия апам менде шағыстырып, қазылар мен кеп тұрма шайнастырдың. Әсия апам, өз апам дегенменен қауіпсіздік шарасын ойластырдым. Әлдеқандай заман боп кетеді деп, әсел хандық асына жайғастырдым. Болсаңдағы айтулы бет, мақтағанға шығарсын қайтып жүріп. Ниязовтың әдеті баяғыдан, ағзасын витаминмен байытып жүріп. Біз жаққа бара қалса Түркістанның, қауыны балдай ғой деп қайтып жүріп. Шетуғын сүті де солтүстіктің сиырынан екенін айқын біледі. Бұл баланың бір жақсы қасиеті қай жерде не жегенін айтып жүреді.
Өзіңнен жаңылдың ау, досым айқап. Оныңды отырмыз қой, осы байқап. Барлығыңды анамдай көремін деп. Көгінәршіп алғандай бөсіп айтам. Қызыл күрең шайында сүт қосқандай әр сөзіне өтірік қосып айтам. Сүтің шекер қауының балғаймақ деп ел жұртымды есіртіп есіп айтам. Жаман адам ішкенін айтады деп атам қазақ әуелден кесіп айтам. Әніміздің көргені аз болған соң ішкенін айтпағанда несін айтамай. Тудырғын кеп отырау басыма күн. Әйгілі бір мектептің директорын қызметкерің емеспін шошынатын. Арысыңды ішкендей ашқындың қой. Тағамдардың қойып ем ашып атын, айтып ем ашып атын. Ішкенін жаман адам айтат дейсің. Айтқан жаман болама нәсіп атын. Ол расымен берейін шығарып рас айтып жүрем ағайынның астарын ясын атын. Сіз секілді директор емеспін ғой ішкені мен жегенін жасыратын. Түтіндеймін, айхайлар ақынбаймын, күпінбеймін. Жегенін айтады деп жерлеп тұрған бекеңнің өзін қазір түтіп жеймін. Естің келмесе де тағыда айтам, ренжіме іргеңді бүтіндеймін. Жұрт арақ ішкенде айтып жүр ғой, сүтті айтып отқаныма шүкірдеймін. Бәріне де Ресейдің сүтін ішпей отандық өнімдерді тұтын деймін. Тетра пакеттегі сүтіңізді сүт емес бойға құяр құтым деймін. Рахметімді айтып жатсам, несі жаман онымды мен оңтайлы пікір деймін. Бала кезден әнетім бойға сіңген әр сөзімді алғысыз бітірмеймін. Су ішкен құдығыммен ешқашан да сүт ішкен пакетіме түкірмеймін. Шетім бағыл, бұл кісі шекемізден шекіп жатыр. Жаутанда басымнан бір кім сипайды деп, көкі жан көңіл деген жетім пақыр. Алғаш рет келгенде қызыл жарға ашып-ашып көрсеттің ниетің дағыр. Бетіңді ашайық па қайтайық деп, әр кей сөздерін артықтау кетіп жатыр. Еркектің бетін ашып, не қыласың, кішкене жолын ашсаң, жетіп жатыр. Ау, қайрамас, не қайратты, не жігерді? Ауыр сөзбен қайтайын езіп елді. Ағайын бір қызықты айтайын ба, бейгарыстың жүрегін сезінерді. Тау қалғында Магомед бармас егер, тау оған келет деген сөзі болды. Осы сөз сәл мағынасын, сәл ауыстырып, бекеңе байланысты өзгерді. Шымкен облыс боп тұрған кезде Шойбекті шақырып мезі болды. Бұл кісі шықпаймын деп Түркістаннан сол елдің құлағы мен көзі болды. Айтпанынан қайтпайтын қырсық адам білмеймін Астанаға не жіберді. Ақыры ойдағысы орындалып, екеуінің біргері кезі келді. Облыс бегарыс облысқа бармағасын, облысқа бекеңді бекеңе облыстың өзі келді.
қазанды суырғандай. Адамды аямайсын сахнада қазанға салып майсыз қуырғандай. Қызара бөрттіңіз ғой 3-4 жылдай қызметтің алаңсыз буырғандай. Шалқыдыңыз армансыз Түркістанда гарананың үстінен туыңды алмай. Ақша жеп кеттіңіз бе ол жерден де алма жері жұмақтан қуылғандай. Оңтүстіктің байқаймын ең ыстық жері. Туған жерімді айтар болсам бүгінді алдай. Осы мен түсінбейтін бір нәрсе бар жауабын естір екен бүгін қандай. Ер жігіт туған жерге тартады деуші нанын жеп суын жүрген ішкеннен соң суын балдай. Сіздікі бірақ бәрі де керісінше көзіңе көрсең жүрегің суылдардай. Қашан көрсең отырасың қабақтиып түріңде боранмен өл бардай. Өзіңізден сұрайын неге аға түнімен түмен әскермен қырылғандай. Түркістанда емес ау түркішімің неге сол тундрада туылғандай. Ойыңнан біз ағанды сүріндіру ойың жалғыз. Облыс бекарысқа өзі келсе жақсылықтың басы деп пайымдармыз. Ойдақсым оңынан келіп жатса оған бола несіне уайымдармыз. Нәр алып отырардай топырақта жайқалып Түркістанда жайылғанбыз. Туған жердің тауына тасына да кіндігінен байланған шайырлармыз. Туған жерден көшпейтін қайыңмын деп еріктің айтқан сөзін мойындармыз. Ерік ағам екеуміз еті бастан туған жерден көшпейтін қайыңдармыз. Айқай аға. Бұл ағам неге қатал туасы деп үзеугіңді жүді әшіреп Қызылорда жіберді ме Қызылжарға осыны бекарыстан сұрашы деп. Мінезі жібектей ақ жігіт едім көңілінің аласы құласы жоқ. Айтыс деген аяусыз бір өнер ғой. Тартысып талайлармен сынасып ек. Сұрасаңыз өзіне баяндайын қай жақтан келгендігін бұғасыр ет. Сендейлерге тілімді безеймін деп адам боп шыға келдім. Күнәсі көп оңтүстік жанға жайлы болған менен мінезім жайсыз болды шүбәсі жоқ. Осы күнге жеткізген сендер мені әйтпесе туған жердің кінәсі жоқ. Айқай аға. Жиып ап шақырып шайырларды әр тұстағы шақырып шайырларды әр тұстағы ас берген ер ағама алпыстағы. Осынау қызылжарлық ағайынға қисапсыз ағайынның алғыстары. Ер ағам бір құдайдың құлы болған алталаштың ардақты ұлы болған маңдайына ақындық жазылған соң майданына айтыстың кіріп алған тыңдайтыны халықтың ащы зары жырлайтыны жұртының мұңы болған. Қай сабер
айыпты қолдағанда жайсаң ел қолын соғып тұрып алған. Ерағанның ерлігін сол кездегі қайталау жас ұрпаққа бүгін арман. Әулиедей әспеттеп не қылайын, артында алмастай боп, артында алмастай боп жаны қалған. Алпыстың асқарына шықпай тұрып, айтыстың аспанына шығып алған айқайға. Ниязов Мұхтар деген іргелесім, айтыстың бағындырған мың белесін. Ағы мешіттен іші бар таңғасыңды, тұстасқа Астанаға үлгересің. Әр гүлден нәр жинаған ара құсап, осылай ұшып қонып күн көресің. Бірер жыл Астанада білім алдың, жұрт білетін нәрсені білмегесін. Ұстазың серік зат деп естіп едім, бұйыртса көп ұзамай сыр бересің. Басың ауған жағында жүресің де, басыңа әубәстақыл кірмегесін. Осылай екі арада тынбай жүрсің, ауымыға қыдырысты тыймай жүрсің. Қызылордаға ыстық деп сыймай жүрсің, Астанаға суық деп сыймай жүрсің. Сыймасаң Қызылжарға қоныс аудар, отбасың серпінменен ширай білсін. Апырай Қызылжарға көшпейтіндей, ол жақта кімнің сүтін қимай жүрсің айқаяға. Ұнамайдыр қышқырған аса даусын, біреудің қолы менен от көсейтін, от көсейтін сен әуелден баққан аса адамсын. Қызылжарға көшімді бұршы дейсің, серпін мен бұл жақтағы келгендердің көбісінің жағдайын ашарау үшін. Құзырлы орғындарда отыр дейді, олардың қаражатын асаған сұм. Қарапайым халықтың нанын жеген, надандардың көзімен шаша қарсын. Сен болсаң неге көшіп келмейсің деп, маған қарай сілтенді ау баса қамшын. Оңтүстіктен Мұхтар кеп қалыпты деп, бұл жақтан кім ақ құшақ аша қалсын. Үкімет мен әкеліп не қылады, келгендердің жағдайын жасап алсын. Сүт ішті деп сен мені баласын ба, қайғысыз семіреді қара суға. Әрине Астанаға барып тұрам, сол жақты әкешім де анашым да. Осы айтыстың сақалды молдасын деп кейгезде тиесіңдер жан ашуға. Енді келіп түрткіле жүрсің, не енді келіп еркелеп жүрдейсің ғой Есіл мен Сырдарияның жағасында. Жұмысым сол жүремін кезек қонып, Ақ мешіт пен Ақмола қаласында. Молдалардың маршрутын білесің ғой, мола менен мешіттің арасында. Көпендей көне жалдың шекпенімен айналдым Қызылжардың тектелінен. Ерікке екеуінің орны бөлек, оқсаң өмір баян мектебінен. Асқарып аса домбыра тарталмаған, деп сынаған талайға кектеніп ем. Ол ағам ер ағамның домбыр олырасы, ер ағамның домбырасы келмейдіғым қашанда ретке кілең. Сылғым қорас серілер көп қой қазір, әләуләй қаләуләйлім шеттерінен.
әзі жоға ақиқаттың ауылында тарсылдатып сақнаны тепкенімен, Мұхымелге пайдасы тиген емес музыкаға қызмет еткенімен, ал енді ерекеңдер қандай еді жаңылса да домбыраның шектерінен. Ол сөйлесе басшының қосшыныңда от шығып кететін беттерінен. Алдаспандай жырларымен ұнады ол жамағат көп кегілек. Өлмейтін жырлар жүр есімізде өмірден өзертірек өткенімен. Әй мұна ерік ағам бақытты ғой әуен саздан сәл азап шеккенімен. Тарихтың беттерінен түскен емес, таналиске түс алмай кеткенімен. Ау құбылаға құламай күн қызармас, батқан күнге қылдалла түнді жалғас. Адамның ғұмыры да осындай ғой, дем бітсе өлшеуден мүлдіз армас. Асқары беріп төтті бұл жалғаннан, мекен ол бәрімізге бұрғызар бас. Баламды медресеге бердім депті, Алласын танысын деп ол қыз алғаш. Күн бар жерде көлеңке бар дегендей, күні бітпей көктегі жұлдыз алмас. Қолымыздан келері дұға қылу, жүрекке қылғаннан соң дінді жолдас. Әйтпесе алталашты тік тұрған ер ағамды енді ешкім орнына тұрғыз алмас. Сармайдай сақтаған сырымды ескі, ағайын жүректегі жырымды есті. Ел жұрты ұмытпаса, ер жігіттің ерте кетіп қалғаны білінбесті. Ерекең ер төтті деп қайта-қайта мұңлыға бермейік бүгін кешті. Меніңсе сол еріктің арманы жоқ, тірілткен дәстүрменен тіліңді ескі. Төрт ақ жол қар өлеңге қазағының қаншама қайғысы мен мұңын қосты. Жалт еткен қысқа ғана ғұмырында дүниеге басқаша дүбір қосты. Өзінің шумағындай шапшақ қана мазмұнды мағыналы ғұмыр кешті. Осындай құнды сөзбен сана шайып дегенін қой жақсымен жарасайық. Айтатын өлең көп қой, бірақтағы әубеге уақытпен де санасайық. Айтыс қызық болсыншы деп айтып ем, артық кетсем етпеңіз ағасайып. Таласуға келгенде таласым жоқ, алдағы үлкендерден үлгі көп қой, үлгілі жолдан қалай адасайып. Таласуға келгенде таласым жоқ, мұхтармен бегарыс көп таласайып. Ал енді жарасуға келген кезде ерікпен қонысбайдай жарасайым. Сығыр айтып қайтесім көзімізді сыйласып осыменен тарасайым. Азуға сексені баянды. Деген шөйлі күтінгар баянды. Oh,